Абай облысында күлге айналған қарағайлы орманды қалпына келтіруге 40 жылдан астам уақыт керек. Алапат өрттен 6 миллион текше метр ағаш жарамсыз болып қалған. Енді діңгегі отқа оранған қарағайларды дереу отауға жет. Өйткені жанып кеткен ағаштарға зиянкестер үймелейді. Ал өзегіне құрт түскен жағдайда қарағай еш нәрсеге жарамай қалатын көрінеді. Сондықтан өртенген 65 мың гектарға жуық алқапты тазарту жұмыстарын ақпан айында бастауды жоспарлап отыр. Әйтсе де орман қызметкерлерінде бұған жұмылдыратын техника жеткіліксіз. Қазір мамандар өртенген алқапты қаулаған қалың орманға айналдыру үшін жұмсалатын қаржыны есептеп жатыр. Дегенмен олар сатып алатын техникалармен қатар басқа жұмыстарды қосқанда миллиардтаған қаржы керек дейді. Енді орманшылар арнайы жоба әзірлеп дереу экология министрлігіне ұсынбақшы. Енді біз оны, мына біздің тұқымбақ дейді, сол тұқымбақты 2 жыл бойы өсіреміз, жеткіземіз. Содан кейін 2 жыл өткеннен кейін ол ағаштарды алып орманға апарып саламыз. Сонда бір ағаштың өсіп жетуіне енді былай үлкен орман болып өсуге 40 жыл уақыт керек.